Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Мирамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Қарағандының оңға жоқ мектеп басшысы бірнеше мердігер компанияны қара тізімге енгізіп, жазаға тартуын талап етеді. Өз істеріне салғырт қараған құрылысшылардың кесірінен оқу орындар медициналық бөлімінсіз қалуы мүмкін. Тәуелсіз еліміздің конституция күні Қарағанды қаласында да жоғары дәрежеде аталып өтілді. Мереке қарсаңында жаңа естелік тақтайшасы ашылып, ән сүйер қауым үшін рок-фестиваль ұйымдастырылды. Қаздаусты Қазыбек би жолы мен 18 тамыз күні Егіндібұлақ ауылынан сапарға шыққан халықаралық автокеруен 13 күннен кейін арқа еліне қайта оралды. 5000 шақырымды бағындырған жерлестерін қарағандылықтар жылы шыраймен қарсы алды. Қарағандының оңға жуық мектеп басшысы жаңа оқу жылы басталғанда бірнеше мердігер компаниямен соттасып жатыр. Өйткені тендер ұтып алған құрылысшылар жөндеу жұмыстарын жарты жолда қалдырып кеткен. Келісім шарт бойынша жұмыстарды тамызда аяқтауы тиіс болған мердігерлер жөндеуге енді кірісіп жатқан көрінеді. Кафель жан жақтары, пол кафель болу керек, ракина болу керек, онда бізде покажу. Медициналық қызмет көрсету бөлімінің ашылуын 900 оқушы мен мектеп ұжымы 20 тамыздан бері тағатсыздана күтіп отыр. Ұстаздар санитарлық талаптарға сай биылды жұмыс істей алмаймыз ба деп қорқат сөздерінше, онсыз да жұмыстарды кестеден кеш бастаған мердігерлер жөндеуді аяқтауға асығар емес. Бізде енді оқу жылы басталып кетті. Енді біз өзіміз тырысып жағдай жасап отырмыз. Жаңағы медбикеге бөлек басқа бөлме бөлдік. Жөндеу жұмыстары жауапсыз мердігерлердің кесірінен оңға жуық мектепте аяқталмаған екен. Оның тең жартысында дәл қазір медициналық бөлімнің құрылысы жүріп жатса, тағы бірнешеуінде сыртқы қабаты мен шатыры әлі қапталып бітпепті. Ол мектептің де жаңағы қасбеті дейді, фасад дейді. Оның да жаңағы алдыңғы жақтары түгел толығымен істеліп, арт жағында бір апталық жұмыстар қалды. Ал Қарағандыдағы 4 мектепті тамыздың 20-сына дейін жөндеп беруді уәде етіп, жұмыстарды жарты жолда қалдырған мердігерлердің бірі аптаның соңына дейін уақыт созды. Кінәларын толық мойындаған құрылысшылар туғызған ыңғайсыздық үшін айыппұл төлеуден де қашпаймыз деп отыр. Это человеческий фактор, конечно, здесь, наверное, неуместно будет. Это полностью вина наша. Но как бы внутренние вот эти проблемы, то есть был найден подрядчик, который субподрядчик, который свои обязательства не выполнил. И сейчас мы его даже никакой ответственности привлечь не можем, потому что тоже неграмотные действия с нашей стороны были. Жөндеу жұмыстарын сабақпен бірге бастаған мердігерлердің ісін қазір Қарағандының экономикалық соты қарастырып отыр. Егер сот алқасы жұмыстар құрылысшылардың салғырттығынан созылды деп шешсе, компания өкілдері келісім шартта бекітілген бағаға сай 0,1%-дан күн сайын айыппұл төлейтін болады. Мирамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Атазаң тәуелсіздіктің теңдессіз тартуы, Қазақстанның әлемдік өркениетке қарай қарыштай қадам басуының алғы шарттарын жасап берген жасампас құжат еліміздің өзгелермен терезесі тең болып, қанатын кеңге жаюына мүмкіндік берді. Биыл атазаңға 22 жыл, айтулы мереке Кеншілер шаһарында да жоғары деңгейде тойланды. Достық үйіне өткен салтанатты шараға аймағымыздың атқамінерлер мен мемлекеттік мекемелердің өкілдері қатысты. Азат Қазақтың ата заңына биыл 22 жыл осы уақыт ішінде Қазақстанда бірталай белестерді бағындырып үлгерді. Экономикамыз қарыштап дамыды, әлеуметтік жағдай оңалып, ынтымақ бірлік берік орнады. Конституция еліміздің ұстанымын ұлтының құндылығын айқындайтын негізгі құжат болып табылады. Достық үйінде өткен салтанатты шарада сөз алған аймақ басшысы Ерлан Қошанов та маңызды құжатымыздың ел даму жолындағы атқарған қызметінің маңызды екенін айтып, айтулы мерекемен арқа жұртын құттықтады. Ғасыр бойы біз ата заңсыз өмір сүрдік. Барлығы ұмытылуы мүмкін, бірақ тарих еш нәрсені ұмытпайды. Кешегі тарих сондай еді. Ал бүгін ел конституциясы 22 жыл ішінде жаңа Қазақстанның толайым табыстарының сенімді кепіліне айналды. Елбасы ұсынған ұтымды көптің жүйенің арқасында біз экономикалық өсім мен қоғамдық келісімге қол жеткіздік. Тыныштық пен тұрақтылықты қамтамасыз еттік. Бұл біздің басты байлығымыз. Сол себепті ата заңымыздың әр тармағы, әр бабында біз жауаптымыз және оған
аса құрметпен қарауымыз қажет. Айта кетейік, биылғы конституция күні қарсаңда бірнеше заңнамалық маңызы бар рәсімдер де жүргізілді. Дәстүрге сай қаламыздағы бірнеше белсенді жас өкілдеріне ел азаматтығын білдіретін жеке куәліктері табыс етілді. Маңызды құжатты Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық бөлімшесінің бірінші хатшысы Хадиша Оспанова тапсырды. Средней школы номер 21, город Темиртау, призер республиканской дистанционной олимпиады. Калипергенова Арнура, ученица школы и лицея номер 14, город Абай, победительница международных предметных олимпиад. Бүгінгі шараға келіп отырған, себебіміз, бұл, яғни, салтанатты түрде конституциямызды тойлау мерекесі. Яғни, бұл күні біз жеке куәлігімізді, яғни, азамат ретінде өзіміздің ең бірінші куәлігімізді алу мерейтойы. Бұл біз үшін өте үлкен мәртебе. Бұл кезден бастап мен енді еліміздің болып жатқан өзгерістерін тек қана куә ретінде емес, оған тікелей атсалысуға мүмкіндігім бар. Мен бұған өте қуаныштымын. Сондай ақ шара барысында жаңадан отау құрған жас жұбайлардың неке туралы куәліктері де көпшіліктің алдында салтанатты түрде табысталды. Жас отау иелерін биыл ғана алтын тойларын атап өткен әулет мүшелері құттықтап, ақ жол тіледі. Маңызды рәсімнің соңы жұбайлардың жұптық биіне ұласты. Отасқанымызға 50 жыл болды. Екі ұл, екі қыз тәрбиелеп, қазір немере шөберелердің қызығын көріп отырмыз. Бүкіл халқымызды осы үлкен мерекемен құттықтаймыз. Еліміз өсіп өркендей берсін, дами берсін. Жастарымыз бақытты болсын, үбірлі шөбірлі болсын, біздің жолымызды берсін. Осы ата заңымыздың 90-шы бабында 30-шы тамыз конституция мерекесі ретінде ресми аталып өтілсін деп анық жазылған. Конституция мерекесіне бағышталған салтанатты шараның ресми бөлігі аяқталған соң өңір өнерпаздарының орындауында патриоттық әндер шырқалып, ата заңымыздың айбына тағы бір асқақтады. Жанайдар Майкин, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Биылғы жылы облыста 10 мектеп пен балабақшаны жөндеу белгіленген. Бұл жұмыстарға 4,5 миллиард теңге аударылған. Аймағымыздағы білім мекемелерінің шатырларын ғана қалпына келтіруге 20 миллиард теңге жұмсалыпты. Бұл мәселелер педагогтардың тамыз маслихатында айтылған болатын. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов 23-ші мектептен наурыз айының соңында болып кеткен. Сонда ұстаздар қауымы мектептің жөндеу жұмыстарына көмектесуді сұраған. Облыс әкімі сыныптар мен асхананы спорт залды барып көрді. Мұнда 10 шақты жылдан бері күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген екен. Ал мектеп ұжымы үш ауысыммен жұмыс атқаратындықтан оқушыларға қиындық туындаған. Дегенмен бұл жазда жылдағы жағдай өзгерді. Осынау спорт залдың да келбеті өзгеше кейіпке енген. Облыс әкімінің қолдауымен мектепке 67 миллион теңге бөлініпті. Осы мектепке мен биыл екінші рет келіп отырмын. Көктемде бір келдік, біраз сын ескертпелер болды. Бүгін келіп, біздің барлығымыз әріптестерімен бірге көңіліміз қуанып отыр. Себебі біз жергілікті билік, елбасының тапсырмасы бойынша балаларға сапалы білім алуына, мұғалімдердің сапалы білім беруіне барлық жағдай жасауымыз керек. Біз сол жұмыстарды әр қарай жалғастырамыз. Қазір соны жасап та жатырмыз. Ғимараттың бірінші қабатының қасбеті керама гранитпен қапталып, түрлі өрнектер жүргізілген. Мектептің есік терезесі жаңартылып, едені мен төбесі де жөнделген. Сонымен бірге білім ошағының ауласы да абаттандырылды. Мектептің көрікті ашық жарық болғаны балалардың білім алуына да үлкен септігін тигізбек дейді мектеп директоры Нұркен Ашықбаев. Жасалынған жұмыста ол бірінші және екінші қабатта еден дауыстырылды, төбесінде арынстарын қойылды. Бұл бізде толықтай бүкіл кәріз құбырлары, дәріханалары жөнде өткізілді. Халықаралық гранттан мектептің шатыры жөнделді. 100% терезелер жөндеуден өткізілді. Және де біздің тоқ жүйесіндегі лампаларымыз тоқ үнемдеу лампаларымен ауыстырылды. Сонымен қатар суды үнемдеу бойынша сенсорлік крандар қойылды. Ерлан Жақанұлының айтуынша, мұғалімдер балаларды оқытып қана қоймай, өнегелі қылып тәрбиелеу де қажет. Ал бірінші сынып оқушыларына ерекше назар аударған дұрыс. Ең біріншіден осына бүлдіршіндеріміз бірінші класқа баратын бірінші сыныпқа балапандарды құттықтағым келеді. Жолдар ашық болсын. Бұл мектеп жылдары, есею жылдары болсын. Сол есею жылдарында әдемі алдарында жарқын мектептік өмір ашылсын, жақсы білім алсын.
ұстаздарға сіздерге үлкен рахмет. Осы балаларды алдағы үлкен өмірге дайындайтын сіздер. Сол істеріңізде сәттілік тілеймін. 23-ші мектептің алғаш қоңырауына мектеп ұжымы ғана емес, ата-аналар да келіп қатысты. Олардың көпшілігі осы білім ордасында оқыған, өз мектептерінің еңселі болғаны ата-аналарға да жағымды. Прямо вообще не узнали мы все. Школьникам, чтобы они хорошо учились, получали пятерки и слышались учителей. Всем успехов в начинаниях, всего-всего, самого-самого. Очень трогательно, приятно, что у нас такое время, когда дети могут получить достойное образование. Облыс басшылары өңірдегі тиісті мектептердің бәріне құрылыс жұмыстары жүргізілетінін айтады. Аймағымыздағы мұндай мектептерге жалпы 20 миллиард теңге қажет. Оның ішінде 250 мекеменің шатырын жөндеу керек. Аталмыш істер алдағы 3 жыл ішінде атқарылуы тиіс. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл облыс аумағында 33,5 миллиард теңге көлеміндегі қаржыға 860-тан астам шақырым жол жөндеу тиіс. 380-нен артық шақырымдық жол жергілікті елді мекендердің иелігінде. Сондай-ақ 4 көпір жөнделіп, жыл соңына дейін 2-і қолданысқа берілуі қажет. Ал қалған көпірлер 2018 жылы аяқталмақ. Бүгінде облыста 61 шақырым жол жөнделді. Бұл мәселелер облыс әкімдігінде өткен аппарат жиынында мәлім болды. Облыс әкімі жиынды Жезқазған қаласындағы жанармайдың жетіспеушілігімен бастады. Онда сенбі-жексенбі күндері облыстағы жанар-жағармай орталықтары жұмыс атқармағандықтан Шалғай аудандарға жанармай жетпей қалған. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Жезқазған қаласының әкімі Батырлан Ахметовке ескерту жариялап, тез арада келеңсіздікті шешуді тапсырды. Сонымен қатар автокөлік жолдарын жөндеу шаралары бойынша көптеген мәселелер де бар. Атап айтқанда Қарқаралы ауданында Қарағайлы кентінің жолын жөндеу жұмыстары көрсетілген кестеден қалып келеді. Бұл құрылысқа 80 миллион теңге бөлінген. Оған қоса Балқаш қаласында Ленин көшесіндегі жол жөнделмеген. Себебі бұған дейін ол жолға бөлінген қаржы қайтарылып, келесі жылы қайта байқау өткізілмек. Сондай-ақ Шет ауданының орталығы Ақсу Аюлы ауылының жолын жөндеуге де 80 миллион теңге аударылған. Алайда жұмыс әлі күнге басталмаған. Мердігерлердің ісі сотқа жіберілген. Облыс әкімі қаржыны игермеген аудан әкімдері қатаң ескерту жасады. Жолдар нашар, басқа аудандардың бюджеттерін қысқартып сіздерге қаржы бөлеміз. Енді қыркүйекте ғана мердігерлерді белгілеп жатырсыздар. Өздеріңіз білесіздер, қаржыны игермеген аудандардан ақша қайтарылып алады және жұмыс атқармаған әкімдер жылдың соңында жазаланады. Асылбек Дүйсебаев, осы тапсырмамен айналысыңыз. Қазіргі таңда Ақтоғай Балқаш арасындағы 370 шақырымнан астам жолға күрделі жөндеу жұмыстары жалғасуда. Осынау құрылысқа ағымдағы жылы 105 миллион теңге бөлінген. Бұл жол 2019 жылға дейін толық қолданысқа берілмек. Жезқазғанда орташа жөндеу жұмыстары атқарылып жатыр. Қарағанды, Теміртау, Жезқазған, Балқаш қалаларының жолдары ең басты назарға алынған. Қарағанды қаласында негізгі 150 шақырым жолды жөндеу белгіленген. 1-ші кезеңде биылғы жылы 25 көшенің жолдары жөнделмек, 24 көшенің жолдары дайын. Бір көшеде жол құрылыс жұмыстары атқарылуда. Сонымен қатар облыста құрылыс жұмыстарында мердігерлердің өз жұмыстарын дұрыс атқармаған үшін әкімдер сотқа жүгінген. Оның ішінде Қарағанды, Теміртау қалалары мен Ақтоғай ауданы бар. Сондай-ақ Шахтинск, Жезқазған қалаларында да бұл саладағы жұмыстар өз деңгейінде ұйымдастырылмаған. Облыс әкімі қаржы бөлінген салаларға жол құрылыс жұмыстарын жауын-шашынға қалмай ертерек аяқтауды тапсырды. Және тиісті жұмыстарды атқармаған барлық жауапты шенеуніктерге алдағы уақытта жауап беретінін атап өтті. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Атазаң тұрақтылығы, Қазақстан тұрақтылығы. Осындай атпен мереке күні орталық саябақта бірнеше іс-шаралар легі болып өтті. Саябақтағы шағын естелік тақташасының ашылуымен басталған Конституция мерекесі әр түрлі фестивальдермен жалғасын тапты.
Орталық саябақтың жағалау алаңында өткен мерекелік шараны жергілікті биші топтардың театрландырылған хореографиялық қойылымымен басталды. Қазақстан, Экспо, Конституция сияқты маңызды ұғымдарды бір бидің ішіне тоғыстыра білген өнерпаз жастар қала жұртшылығын бір серпілтіп тастады. Қазақ елі, Қазақстан Республикасы азаматтары мен азаматшаларын ата заңымыздың қабылданған күнімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осында ашық аспан астында бейбітшілік өмір сүре берейік. Бүгінгі ата заңымыздың 22 жылдығы құтты болсын. Бүгінгі концерт өте керемет өтіп жатыр. Барша Қазақстан жері аман болсын. Құрметті қарағандылықтар және қала қонақтары, бүгінгі 30 тамызда еліміздің ардақты мерекесі Конституция құнымен құттықтаймын. Барша отбасыларға байлық, береке, елімізге, жерімізге құт, береке, тыныштық, бақыт тілеймін. Мереке шеңберінде дәл осы жағалау жанында Қарағанды Еуразияның орталығы атты естелік белгісі де ашылды. Біз қарағандылықтарымыз атты байқаудың аясында ашылған жаңа естелік тақташасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының арқасында үлкен қолдау тапты. Тақташаның ашылу рәсіміне қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те қатысып, алғашқы селфиге де түсіп үлгерді. Ерекше дизайнда жасалған естелік белгісінің авторы Вячеслав Привалов тақташаның әр ұсақ түйегіне дейін мән беріп жасағандығын айтады. Қазақстанның әрбір азаматы өз туған жерге үлес қосу керек екендігін алға тартқан автор, бұл кендік ғалама қосқан кішкене ғана үлесім болсын дейді. Проект Центр Евразии. Бұл тақташаны жасау үшін арнай конкурс жариялаған болатын. Он шақты адамның ішінен менің туындым үздік шықты. Өздеріңіз көріп отырғандай белгінің аты Қарағанды Еуразияның орталығы. Шынымен де Қазақстан Еуразияның ортасы. Ал Қарағанды Қазақстанның орталығы болғандықтан бұл атауды өте дұрыс таңдап алдық деп ойлаймын. Мұндай белгі әр қалада болу керек. Халық үшін де саяхатшылар үшін де естелік болатын дүние. Атазаң мерекесінің көркін одан әрі жастар әлемі рок фестивалі қыздыра түсті. Республиканың түпкір түкпірінен келген талантты рок топтар әлемге танымал туындыларды кеш батқанша орындап, қала халқының ықыласына бөленді. Жанайдар Мәкенжан, Ислам Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қаздауысты Қазыбек би жолымен бабаларға тағзым атты халықаралық автокеруеннің сапары Қарағанды қаласында аяқталды. 13 күн бойы қазақ даласы мен көршілес елдерді аралаған шерушілер тобын жерлестері Қазыбек би ескерткішінің алдында ыстығы қыласпен күтіп алды. 18 тамызда жолға шыққан автокеруен құрамында қоғам қайраткерлері, ақын жазушылар мен журналистер болған еді. Бұл ондаған жол талғамайтын көліктерден құралған автокеруен қаздауысты Қазыбек би тойын Алталашқа жеткізу аманатын арқалап ұзақ сапарға шыққан болатын. Сапарларының соңын кеншілер астанасында аяқтаған топ бірден баба ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, кемеңгер тұлғаның алдында тағзым етті. Өзін демократиялық, сайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі. Автошеруді арқа жұртшылығымен қоса облыс қала басшылығы да салтанатты қарсы алып алды. Шарада сөз алған облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев баба аманатын арқалаған шерушілердің амансау оралғандарына қуанышты екендігін жеткізді. Бүгінгі таңда елбасымыз айрықша назар аударып отырған ұлттың рухани жаңғыру мәселесі осы данышпан билеріміздің оқытаудан басталады. Бүкіл саналық ғұмырын қазақ елінің жарқын болашағын жолында сарп еткен кемеңгер бабамыздың жүріп өткен жолы мен әрбір қанатты сөзі өскелең ұрпақ үшін өшпес өнеге. Жалпы автокеруеннің алғашқы бағыты Қарқаралы ауданының Егіндібұлақ ауылында басталған. Сапар Бұқаржырау, Жаңарқа ауданы, Жезқазған, Сәтбаев, Ұлытау өңірлерінде жалғасын тауып, Қызылорда, одан әрі Өзбекстанның Ташкент және оңтүстік қалаларды толық қамтыды. Қайтар жолда Балқаш қаласы мен Ақтоғай шет аудандарында аялдаған. Қарағанды облысында арқа жұртында үлкен-үлкен істер тындырылуда. Соның бір ғана мысалы, кешегі күні өзіміз сіздер жалпы 30 мыңға жуық халықтың басын қосып үлкен той өткізген Балқантау өтегіндегі баба тойы барша алаш жұртына өзі сәлемін жеткізу міне осы апта керуен мүшелеріне аманат етіп жүктелген еді. Баба жолы, ол даналықтың жолы.
Баба жолы ол кемеңгерліктің жолы, бабаның жолы татулық пен бірліктің, бабаның жолы ол парасаттылықтың жолы. 5000 шақырым жолды жүріп өткен авто керуен ұжымы 16 қала мен елді мекенде болып, түрлі әдеби, рухани кездесулер мен салтанатты кештердің куәгері болған. Қарағандыдағы шара соңында керуен мүшелеріне алғыс хаттармен марапатталды. Айта кетейік, бұл жолғы сапарға демеушілер тарапынан 44 миллион теңге қаржы бөлінген. Жанайдар Майкин, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында 100 жаңа оқулық жобасына баса назар аударылған. Әлемдегі гуманитарлық білім саласындағы озық туындыларды қазақша сөйлету жаһандану үдерісіндегі үздік бастаманың бірі болды. Бағдарламалық мақаладағы осы бағытқа қатысты пікір білдірген Қарағанды экономикалық университетінің ректоры Ерғара Аймағамбетов, президент ұсынған әрбір жобаны 300-де жүзеге асырсақ, үлкен белестерді бағындырар едік дейді. Бағдарлама бар, бастама бар, тек қана іске кірісу керек. Білім саласының майталмандары Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасын жүзеге асыру үшін алдымен ұлтқа не керек екенін анықтап алуымыз керек. Әлемде мыңдап саналатын гуманитарлық саланың үздік 100 туындысын қазақшаға аудару білім беру бағытына жаңа серпін әкелетін бастама дейді. Жоғарғы білім Қазақстанның қазіргі жаңғыруындағы елеулі салаларының бірі болып есептелінеді. 2017 жылы Қазақстанның 125 жоғарғы оқу орнында 500 мыңға тартан студенттер дәріс алады. 40 мыңдай мұғалімдер дәріс береді. Жоғарғы оқу орындарында қазіргі негізгі мәселе алда тұрған Қазақстанның жоғарғы оқу орындары мынау дүниежүзілік бәсекелестікке қарсы тұра білу керек, оған сәйкес болу керек. Соған байланысты мынау кейінгі Лиссабон конвенциясы бар, сонан кейін Болон декларациясы бар, соның ережелеріне сай адаптациядан өту керек біріншіден. Экономика мен әлемдік дағдарыс соңынан кете берсек, рухани құндылықтарымызды жоғалтып алуымыз мүмкін. Ерқара Балқараулы елбасының дер кезіндегі бұл бастама ұлттық кодымызды сақтай отырып, әрі қарайғы даму жолына бастауға мүмкіндік береді дейді. Біздің елбасы айтты ғой өзінің үлкен көлемді статиясында, өмір сүру үшін сол өмір сүру үшін өзгереді білу керек деп. Өзгере білу үшін, өзгере білудің бір өзекті мәселесі ол қоғамдық сананы жаңғырту, қоғамдық сананы жаңғырту. Қоғамдық сана жаңғырады сол уақытта, оның фундаментінде қоғамдық пәндер, гуманитарлық пәндерді, білімді, ғылымды осы саладағыны студенттер жақсы өзгеретін болса. Сондықтан да президенттің қойған талабы, айтқан сөздерінің барлығы орынды деп мен есептеймін. Айта кетейік, бұл жоба аясында қазірдің өзінде ұлттық аударма бюросы құрылған болатын. Биыл 90 айына дейін қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы аясында аударылатын алғашқы кітаптардың тізімі де белгілі болды. Жыл соңына дейін қоғамдық әлеуметтік саладағы философия, әлеуметтану, психология, экономика, менеджмент және басқа да мамандықтарға қатысты 17 оқулық аударылады. Жанайдар Майкин, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында аймағымыздың белсенді жастары үшін жас актив лагерь өткізілді. Үш күнге созылған іс-шараны Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен жастар ресурсы орталығы мен Жас Отан жастар қанаты бірлесіп ұйымдастырды. Жыл сайын өткізілетін аталмыш шараға биыл 40 бала қатысқан. Олар түрлі бағыттағы тренингтерге қатысып білімдерін шыңдады. Аймағымыздың белсенді жастар үшін ұйымдастырылған іс-шара Теміртау қаласындағы космонавт лагерінде өткізілді. Жиынға жастар мәслихатының депутаттары, жоғары оқу орындары мен колледж студенттері, сондай-ақ мектеп оқушылары қатысты. Қарағанды қаласы жастар мәслихатының хатшысы Жандос Мейірмановтың әлеуметтік іс-шараларға қатысып жүргеніне 5 жыл болыпты. Мектеп оқушысының айтуынша, жастар мәслихатының депутаттары зейнеткерлердің бау-бақшасын тазалап, қоқыстарын шығаруға көмектеседі.
Осындай лагерьлердің мен үшін маңызы, және жалпы балалар үшін маңызы, бұл бірінші кезекте мүмкіндік. Жаңадан келген осы жастар саясатына келіп отқан балаларға өзін көрсету мүмкіндігі болады. Екіншіден бұл сияқ-сияқ толып тұрады. Балаларға, мысалы, өзін жыл бойы көрсет алған балалар, белсенділік көрсеткен балаларға, мен осындай біз әкімшілік, Қаран қаласының әкімшілігі, жастар ресурс орталығы осындай сияқ жасап тұрады. Әлеуметтік желінің қоғамдық өмірдегі рөлі, діни экстремизм және сыбайлас жемқорлыққа жастардың көзқарасын өзгерту мақсатында тренингтер ұйымдастырылды. Семинар-тренингтерді Қарағанды қаласының мәслихат депутаттары, Нұр Отан партиясының өкілдері және Теміртау қаласының мәслихат депутаттары жүргізді. Аталмыш шараға Қарағанды қаласының әкімі 1 миллион теңге көлемінде қаржылық көмек көрсеткен. 3 күн аралығында біріншіден қазір бүгін біз ашылу салтанаты өткеннен соң тренингтер өткізетін боламыз. Мынау кішкене өз-өзін таныссын деген ниетпен. Сонымен қатар келесі кезекте ары қарай әлеуметтік жобаларды қалай жазу керек екенін біз түсіндіретін боламыз оларға. Сонымен қатар осы жазғы демалыс аясында өткізілетін барлық идеяларды біз база ретінде жинастырып, ең соңында бізде үлкен бір база болады деген сенімдеміз. Үш күнге созылған іс-шара барысында балалар тренингтен бөлек Жігіт Сұлтан сайысы мен спорттық жарыстарға да белсене қатысты. Сондай-ақ олар Теміртау қаласындағы Тұңғыш президент мұражайымен де танысып қайтты. Шара соңында студенттер мен оқушыларға семинар-тренингке қатысқан үшін сертификаттар табысталды. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағылшын тілін қысқа уақыт аралығында меңгеру бүгінде аңыз емес ақиқатқа айналып отыр. Өзінің оқыту бағдарламасы мен ерекшеленіп жүрген ДНК студия нәтижелі білім беру зертханасы шет тілін тез үйретуге болатындығын дәлдеп жүр. Озық оқыту үлгісі, соңғы үлгідегі технология және қол жетімді баға. Осы талаптардың басын біріктірген орталық 8 жылдан бері үздіксіз қызмет етіп келеді. Қарағанды ғана емес, республика көлемінде үздік саналатын білім зертханасы жайлы толығырақ келесі бейне материалында. Жыл сайын әлем бойынша ағылшын тілін үйренуге деген сұраныс артып келе жатыр. Себебі мектеп, жоғары оқу орындарының кез келген түлегі жақсы қызметке орналасу үшін алдымен ағылшын тілін меңгеруден бастайды. Ал қысқа уақыт аралығында тіл үйренемін деген осындай қарағандылықтар үшін ДНК студия орталығы көмектесе алады. Мұнда 10 жастан бастап кез келген адам оқу курсына жазыла алады. Адам миының есте сақтау технологиясын негізге ала отырып жұмыс жасайтын орталық аз уақытта сізге ағылшын тілін жетік меңгеру көмектеседі. Біздің студияға келушілерге алдымен өзіне ыңғайлы уақытты таңдап алуға мүмкіндік береміз. Орталық таңғы 8-ден кешкі 9-ға дейін жұмыс істегендіктен күні бойы сабақ жүргіземіз. Сондай-ақ бізге келсеңіз жеке және топтық сабақты да таңдай аласыз. Әр аптаның соңында барлық студенттер жиналып, үлкен тренингтер өткізіп, ағылшын тілін меңгеру деңгейін анықтаймыз. ДНК студиясына бара қалсаңыз, алдымен өзіңіздің деңгейіңізді анықтап аласыз. Содан кейін сізге тегін алғашқы бақылау сабағы өткізіледі. Осы сатылардан кейін ғана адам өзіне керек бағдарламаны таңдап оқу курсын бастайды. Вы будете проходить меморайзинг, мнемотехника, запоминание слов образами до 100 слов в час. Бұл студияның тағы бір ерекшелігі, мұнда сіз ұмытып қалған тіл біліміңізді қалыпқа келтіре аласыз. Бұрын ағылшын тілі мұғалімі болып жұмыс істеген Екатерина Шагапудинова ДНК орталығында білім алушылардың бірі. Соңғы жылдары сөздік қоры азая бастаған ол осы студияның арқасында білімін арттырып, кәсіби деңгейге жетіп үлгерген. Для меня это был, конечно, сначала шок, потому что, Достарымның айтуымен ДНК студиясына келдім. Бастапқыда 2 сағат ішінде 2-3 сөз жаттау мүмкін емес деп ойлағам. Кейін қателескенімді түсіндім. Қазір тіл білу деңгейім едәуір жоғары. ДНК студиясы ағылшын тілін меңгеруді енді ғана бастағандар үшін 2-9 ай аралығында еркін сөйлеу дәрежесіне дейін жеткізе алады. Мұндай нәтижелер есте сақтау техникасы мен тез оқу бағдарламасының арқасында мүмкін болып отыр. Мамандар келушілердің ынтасы жоғары болса, нәтижені алғашқы сабақтан-ақ байқауға болады дейді.
А что касается взрослых, то мы работаем. Бізге келетін үлкен топтардың студенттеріне біз 4 ай мен 9 ай аралығында ағылшын тілін толық үйретіп шыға аламыз. Адамның ынтасы мен қажеттілігіне қарай одан да аз уақыт ішінде үйрете аламыз. Бәрі адамның өзіне байланысты. Біздің студия қолданатын ерекше технологияның арқасында бізге келушілер жалықпайды. Керісінше күннен күнге тіл меңгеруге деген құлшыныс артады. Біздің студенттеріміз орта есеппен сағатына 100 сөзден үйренеді. Бүгінде орталықтағы ең кішкентай оқушы Юрий Панковтың қызы. Орталықтағы алғашқы айлардан соң Юрий өз қызының ағылшын тілін еркін меңгере бастағанын байқаған. И в принципе эффект от занятий виден. Менің қызым 9 жаста, шай болды. Осы ДНК студиясында ағылшын тілін үйреніп жатыр. Бірден айта кетейік, нәтижені біз алғашқы сабақтардан кейін көре бастадық. Қазір қызым мектепте ағылшын тілінен өте жақсы сөйлеу мүмкіндігі артты. Орталықтың ұстаздарына алғысымды айтамын. Орталықтың тағы бір ерекшелігі басқа қалалардан келуге мүмкіндігі жоқ адамдар үшін онлайн курс ашылған. Ал жұмыстан қолы босамайтындар үшін үй тапсырмасы берілмейтін арнайы бағдарлама қарастырылған. ДНК студиясының оқу бөлмелерде тым қарапайым келушілердің назарын толық сабаққа аудару үшін бөлмеге ешбір суреттер мен қосалқы заттар да қойылмаған. Жалғыз Қазақстан емес шет мемлекеттерде де үздік деп танылған ДНК студия сізді Ерубаева 35 мекен жайында күтеді. Аяжан Ералықызы, Жанайдар Макен, Андрей Тимофеев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Егер қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонға қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.